Сәлем достар, бүгін сіздерге сырники жасаудың әдісімен бөлісеміз. Сырники дұрыс шығу үшін бірнеше құпияларды айтатын боламыз. Сол үшін видеоны соңына дейін қараңыздар. Алдымен жақсы творог таңдауымыз керек. Ол құрғақ болуы тиіс. Және міндетті түрде блендермен езіп алуымыз керек. Сонда тағамымыз әдемі болып шығады. Олай болса, бастаймыз. Творогқа жұмыртқа және қант қосып, блендермен әбден езіп аламыз. Осылай қою қаймақ тәріздес болуы керек. Үстіне ұн қосып жақсылап араластырамыз. Қолға жабыспау үшін ұн сеуіп алып, томалақ формалы сырникилер жасаймыз. Міне формасын жасап болдық. Енді табаға май құйып, қыздырып алған соң, баяу отта бетін жауып, қызарғанша пісіреміз. Міне достар, сырники дайын болды. Арасы толықтай пісіп, өте дәмді болып шықты. Ас болсын.